кәсіпорынға барған аймақ башысына жаңа Батыс Еуропалық құрылғы таныстырылды. Мұнда 100%-ке дейін автоматтандырылған үрдіс. Тәулік бойы жұмыс істейтін өндіріс ошағы 400 жаңа жұмыс орнын ашуға мүмкіндік береді. Өнімді өндіру көлемі 75 мың темір жол дөңгелегінен 200 мыңға дейін ұлғаймақ. Бұл Қазақстан, Ресей, Қырғызстан, Тәжікстан және өзге де елдердің темір жолдарын қамтуға жеткілікті. Бұндай жобаны бастамас бұрын нарықты жіті зерттеу керек. Маркетологтар жыл бойынша Қазақстан нарығын, бүкіл әлем нарығын ескере отырып бақылады. Дөңгелектерді өндірудің осыдан 20-30 жыл бұрынғы тәжірибелерін қарадық. 2018-19 жылдары көлем ұлғайтылады деп есептедік. Сондықтан да тәуелсіз зауыт құрып, өндіріс көлемін арттыруды көздеп отырмыз. Жаңа жоба теміржол дөңгелектерін 75 мыңнан 200 мыңға дейін ұлғайтуға мүмкіндік береді. Екібастұздағы теміржол кластері жаңа серпін алды. Қазақстан вагон жасау кәсіпорны вагон шығарса, промашкомплект бағыттама білдектерін, ал Railways Systems Wellset теміржол өзектері мен дөңгелек жоптарын шығарумен айналыспақ. Сұлтан Нысанбек, Мұрат Әбілмажат, Нияз Моғол, Ертіс Информ, Екібастұз қаласынан.